Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтушы. Орманның ортасында көлік тоқтап, ішінен бір еркек шығады. Оның есімі Кэм. Ол көлікті жүк салғыш бөлігін ашып, ішінен жүкті алуға тырысуда. Ол көліктен шығуға қорқып отырған әйелін көмектесуді сұрайды. Оның да бұл іске қатысы бар екенін айтып. Сөйтсе жүк салғыштағы қапқа оралған адам мәйіт екен. Ол айналасында ешкім жоқ екеніне көз жеткізгесін. Мәйітті көмуге кіріседі. Ал джин жасаған қылмыс үшін құдайынан кешірім сұрап жатыр. Олар өздерінің шаруаларын таңға таман аяқтап, Кэм енді оларға қорқудың қажеті жоқ екенін айтады. Ал кейін өзін кінәлі сезініп отырған әйеліне барлығына құрбан кінәлі екенін айтып, ол жерден кетіп қалады. 1977 жыл, Солтүстік Калифорния, Колин есімді қыз автостоп арқылы саяхаттап жүр. Ол өзінің досының туған күніне қарай бара жатыр екен. Жолда көлік тоқтатып тұрғанында, оның өкінішіне орай қасына Кэм мен Джин тоқтайды. Олар Колинге сол орынға бара жатқанын айтып, қыз қуана-қуана көлікке отырады. Джин оның қайда бара жатқаны, және кімге бара жатқанына қызығушылық танытады. Колин өзінің досының туылған күніне бара жатқанын, және оның келетінін ешкім білмейтінін айтады. Бұны естіген Кэм іштей қуанады, қолына оңай олжа түскенін түсініп. Жарты жолға келгенде, Кэм оған жергілікті мұзды үңгірді көрсеткісі келетінін айтады. Ештеңеден күдіктенбеген Колиннің келісуден басқа таңдауы қалмайды. Осылай Кэм бұрылып орманға қарай кіреді. Олар діттеген жеріне жетіп, Колин жақын маңнан үңгірді байқамағанда күттене бастады. Кенеттен Кэм оның мойнына пышақ тақап, айқайламауды талап етеді. Ал кейін оның көзімен аузын байлап, ал кейін басын жәшікке салып, көліктің артқы бөлігіне орналастырады. Оны ешкім көріп қоймас үшін үстіне неше түрлі заттарды тастайды. Осылай ол өздерінің үйіне келіп, оны жертөлеге түсіріп, қолын байлап қояды. Ал кейін оны қамшымен азаптауға кіріседі әйелінің көз алдында. Оның садистік әрекеттері одан әрі күшейіп, ол әйелімен жақындасады. Ал кейін өздерінің шаруаларын бітіргесін, оны жертөледе қалдырып кетеді. Таңға таман ол күйеуімен Колинмен ары қарай не істейтіндерін сұрайды. Кэм онымен біраз көңіл көтеріп болғасын жіберетіндерін айтады. Күйеуі кетіп қалғасын, ол Колиннің айқайын естіп төменге түсейін деп шешеді. Төменге түсерде ол қолына қару алып алады. Колин өзін жіберуді өтінеді, бұл туралы ешкімге айтпайтынын айтып. Бірақ Джин күйеуінің шешімінсіз ештеңені істемейді. Кешке Кэм оралып, жертөлеге түсіп Колинге айқайлама деп ескертеді. Ал кейін оған кішігірім тамақ беріп, ал кейін қайтып аузына кіләп тығады. Осыдан кейін ол өзінің садистік әрекеттеріне қайтадан кіріседі. Ал бұл уақытта Джен оның айқайын естімес үшін барынша құлағын жабуға тырысуда. Жатар алдын ол күйеуімен өзінің қорқыныштарымен бөліседі. Колинді босатқанда ол полицейге айтып берсеше деп, Кэм уайымдайтын ештеңе жоқ екенін, ондай жағдайда олар оны жібермейтінін айтады. Дженді Колиннің жағдайы аса алаңдатпайды. Ол күйеуінен онымен жақындаспа деген уәдесін алады. Келесі күні еркек оны арнайы дайындалған қабірге орналастырады. Ендігі оның уақытының бәрі осында өтетені болады. Қараңғы әрі тар орында оның бойын қорқыныш билейді. Ол есінен ауысып кетпес үшін бұл шынайы емес деп өзін сендіруге тырысады. Осыдан кейін оның көз алдына оның ата-анасы елестейді. Сөйтсе әкесі оған автобусқа билет алып беруге тырысқан екен, алайда оның өзі бас тартқан. Әкесі қызынан хабар жоқ болғанына бірнеше уақыт болғаны уайымдай бастайды. Бұл жерде бір күдікті нәрсе бар екенін түсініп, полицей бөлімшесіне барып, қыздарының жоғалып кеткенін айтады. Офицер оның арызын қабылдайды, бірақ ол ізденісті бірден бастап кететін адамға ұқсамайды. Арада алдай өтті, Дженнің аяғы ауыр. Ол күйеуінің жұмыс орнына келеді, қуанышты жаңалықпен бөлісу үшін. Алайда бұл жаңалық оны қуанта қойған жоқ, өйткені оны тек өзінің садистік істері қызықтырады. Джен енді олар отбасының жаңа этапына өтетінін, сондықтан оларға Колин кедергі болатынын айтады. Өйткені ол баласын жауыз ретінде өсіргісі келмейді. Алайда ол Колинді қазір босату қауіпті екенін, өйткені оның жоғалып кетуі бойынша тергеу жұмыстары жүріп жатқанын айтады. Ол үйіне оралып газеттен бір мақаланы оқып, оның ойына бір идея келеді. Жертөлеге түсіп газетті Колиннің қолына береді, ол мақаланы оқу үшін. Ал кейін осы мақалада жазылған адам саудасымен айналысатын компанияның бір мүшесі екенін айтады. Егер ол оларға қарсы бірдеңе істейтін болса, ол оны ал кейін ата-анасын өлтіретінін айтып қорқытады. Ал кейін қорқыта отырып оған қандай да бір құжатқа қол қойғызады. Осыдан кейін оны жоғарыға алып шығып, оның мойнына жаға кигізеді. Сосын егер ол қашуға тырысса, олар оны кез келген сәтте тауып алатындарын айтады. Ал кейін енді оның есімі болатынын, және олардың барлық бұйрықтарын орындау керектігін түсіндіріп береді. Егер ол орындамаса, азапты жолмен жазаланады. Осылай ол енді олардың үй жұмыстарымен айналыса бастайды. Бір күні үй басқарушысы олардың жертөлесіндегі пештерін тексеруге түсу керектігін айтады.
Сондықтан Кэм басқа үйге көшеді. Көп өтпей Джен өмірге балалып келіп Калинмен таныстырады. Оның ұрланып кеткен сәтінен бері арада 2 жыл өтті. Осы уақыт аралығында Колин өз пікірі жоқ құлға айналды. Байғыс олардың барлық бұйрықтарына еш қарсылық көрсетпей бағынып, жәшіктің ішіне өзі кіретін болды. Бір күні Джен үстелдің үстінде шанышқының жоқ екенін көріп, Колинді айыптай бастайды. Кэм оны жазалауға кеткенде, ол шанышқыны үстелдің астынан тауып алады. Ол Колиннің шындығында кінәсі жоқ болғанын түсініп, Құдайдан кешірім сұрай бастайды. Бірақ бәрі кеш, ол енді Кэмді тоқтата алмайды. Кэм Колин қашуға деген мүлдем ойы болмас үшін оған ойдан құрастырылған оқиғаны айтып береді. Бір қыз қашып кетуге тырысқанда, олардың компаниясы оны тауып алған екен. Ал кейін оның аяғын, қолын және көзін кесіп тастаған. Осыдан кейін ол ақырындап Колинді ертіп сыртқа шыға бастайды. Бір күні ол Колинді өзімен бірге ағаш шабуға алып кетеді. Алайда жұмыс барысында ол аяғын ауыртып алып айқайлай бастайды. Колиннің қашып кетуге керемет мүмкіндігі болатын. Бірақ осы уақытқа дейін Кэм айтып келген қорқынышты оқиғалар оның есіне түседі. Сондықтан ол оған көмектесуге қалады. Джен күйеуін Калиннен қызғана бастайды. Бір күні бұл екеуінің арасындағы ұрысқа алып келіп, ол Колинді енді жәшіктен шығарма деп өтінеді. Кэм келіседі, арада 4 жыл өтті, енді ол жәшіктен тамақтану үшін ғана шығып жүр. Бұл уақыт аралығында олардың қыздары Эмбер өсіп қалды. Бір күні Кэм отбасымен бірге үйге оралғанда, жәшіктің сынық екенін көріп, ол қашып кеткен екен деп ойлап қалады. Бірақ оны ваннадан тауып алады, Библияны қысып ұстап алған жерінен. Ол Библияны қолына алып, құлдар өз қожайындарына бағыну керек деген жерін оқып береді. Келесі күні ол әйеліне оны Калиннен қызғанудың қажеті жоқ екені, өйткені Библия бойынша еркек өз құлымен жақындасуына болатынын айтады. Дженнің оған қарсы шығатын дәлелі болмайды. Осылай сол күннен бастап Колин олардың отбасының бір мүшесіне айналды. Тіпті Кэм оны өзінің екінші әйелі ретінде алмақ ойы бар екенін айтады. Оның Колинге деген сенімі күн сайын арта түседі. Бір күні ол оны ата-анасымен көрісуге жіберетінін айтады. Бірақ алдымен ол оның оған деген адалдығын көрсету керек. Осылай оның қолына қару беріп, шүріппені басуды бұйырады. Колин ол айтқандай істейді, бірақ оқ атылмайды. Осылай еркек оған сенуге болатыны түсініп, оны ата-анасының үйіне алып барады. Колин ата-анасына алдын ала келетінін ескерткен. Кэм оны өзінің жігіті ретінде таныстырып, ал кейін кетіп қалады. Колиннің әкесі оның өзін бір түрлі ұстап жатқанын байқап, одан шындықты білуге тырысады. Алайда Колин артық ештеңені айтпайды. Келесі күні Кэм келіп оны алып кетеді. Джен оның расымен де Колинді екінші әйелдікке алмақ ойы бар екенін түсініп, бойын қызғаныш керней бастайды. Ол күйеуімен ұрысып қалып, заттарын жинап кетіп қалады. Кэм Колинді қайтадан жертөлеге түсіріп, әйелін іздеп жолға шығады. Осы сәтте Джен үйге қайта оралып, Колинді алып шығады. Ал кейін оның кету керектігін айтады, бірақ Колин қалғысы келеді. Осы кезде ол осыған дейін оларда Колин секілді Марлис есімді қыз болғанын мойындайды. Алайда ол олардың айтқанын тыңдамағандықтан оны өлтіруге мәжбүр болған екен. Джен осы үшін әр күн сайын кешірім сұрап дұға тілейтінін, бірақ кешірім күтпейтінін айтады. Ол Колинді автобусқа отырғызып, онымен қоштасады. Джен күйеуінің қылмысы жайлы полицейлерге айтып, сот басталады. Кэмді 104 жылға бас бостандығынан айырады. Ал Дженге иммунитет берді, күйеуіне қарсы куәлік еткен үшін. Өйткені Кэмді полицейге Джен ұстап берді. Ал Марлистің денесі табылмады, сондықтан адам өлімі жайлы айып тағылған жоқ. Колиннің құлдықтағы өмір 7 жылға созылды. Осы жерден фильмде аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.